жүрген кетіп бара жатып, далаға шығатын болсаңыз, маска тағып шығыңыз. Қадірменді көрермендер, эфирде кешкі жаңалықтар, оны тізгіндейтін мен Гүлжамал Рүстемқызы. 2020 жыл. Аз уақыттың ішінде дүние жүзінде көптеген өзгерістер орын алды. Әлем қатыгез, басқаруға келмейтіндей жағдайға жетті. Орын алған оқиғаларға қысқаша тоқталайық. Ата, кофе или чай? Ең алдымен дүние жүзінде сүйкімдіреген оқиғалардың бірі Австралиядағы орман өрті. Тілсіз жау табиғатқа айтарлықтай зиянын тигізді. 6 миллион гектар жер отқа оранды. Миллиардтаған жануарлар қызыл жалынның құрбанына айналды. Сонымен қатар, бүкіл әлемді жаулаған коронавирус індеті пайда болды. Тез таралады, нақты ем жоқ. Жыл басының өзінде вирус жұқтырғандардың саны 1 миллионнан асып жығылды. Бүкіл әлемді әзірге салған COVID-19. Амир, мынандай жаңалықтар тыңдамашы, өшіріп тастайықшы. Сен құлаққа тағатын аппаратын тақпағансың ба? Бірақ сен мұндай жаңалықтар тыңдамағаның да дұрыс шығар.